А, басым, ё-моё. Мә, вокзалға түнде келіп едім, ё, басым ауырып тұр, ё-моё. Қалаға келдік па? Жақсы болды ғой. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Визард Бомж. Бүгін біздер деген бомждың оқиғасын түсіретін боламыз. Әрине, мен вейп бомжбын, себебі киімім бомжға ұқсамайды. Мен осы скинмен бомждың оқиғасын түсіретін боламын. Ал ендеше кеттік. Ах, ёптігілік. Жарым түнде пойызбен келіп, мына жақта отыра тұрған ғой, ұйықтап қаппын. Мә, басым ауырып жатыр. Ох, мынау күшті ғой ана қала. Так, мына жақ немене бәле? О, саламатсыз ба? Бутылка 2 теңге дейді. Қой, ана жақта бутылка өткізе ма не? База жоқ. Маған да керек сол. О, міне. Так, бірінші бұл жақта магазин бар деп ойлаймын. Бірінші магазинге барып келейін. Так. Ей, ана отырған кім? Ей, черт дейді. Е, смысле черт? Е, өзіңсің черт. Не қыл деген келіп тұр? Қуады екен ғой. Бері кел дейді. Не болды ал, не? Не айтасың енді? Чё там? Ақша бер. Ақша жоқ менде. Е, болды, болды, ұрма, ұрма, ұрма. Болды, ойбай, ойбай, қаш. Қашу керек, айбай. Қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш. Ойбай, болды, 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 болды. Ё-моё. Ух, ёптігілік. Қалды ма анау? Ё-моё, мынауың бір түрлі ғой, ебай. Мынау гопник емес па, иә? Енді магазинге қайтып өтемін, жай, жаймен өтейінші. Так. Жай кетті. О, саламатсыз ба? Так, тамақтар қаншадан тұрады? 5 теңге, 20 теңге. Ойбой, қымбат қой мына аяқ деген. Так, мен қазір менде ақша жоқ, кішкене ақша жинап келейін, сосын қайтып келемін. Сау болыңыз. Так, сатушы бар екен, жақсы болды. Ё-моё, жаңа гопник қаяққа кетіп қалды? Ух, ёптігілік. Бутылка деген мынау емес па, иә? Бутылкадан жинап алайық. 2. Так, бірақ мына қала күшті екен. Мен қалай бомж болды десеңіздер, мен деген кезінде көп ішіп қойғанмын, содан. Содан кетіп қалғанмын. Так, енді мен мына 10 бутылкамды өткізіп келейін. Так. Тағы да сәлеметсіз бе? Бутылка 2 теңгеден. Так, қазір бутылкаларыңызды мына жаққа қояйын. Так, мінекей. Бутылкаңызды беріп қойдым. Ақшаңызды аламын. Так. Так. Аға, міне 20 теңгеңізді алдым. 10 бутылканы салып қойдым. Рахмет сізге. Мә, мен бар ғой, қарным ашып тұр, барып тамақ жеп қайтайыншы. Так, жаңағы магазин. Так, магазинге келдік. Ана гопник жоқ деп ойлаймын. Всё, жоқ екен ғой. Тағы да сәлеметсіз бе? Так, мына жақта 20 теңгеге не алсам болады? Так, нан қаншадан? Нан 5 теңге екен. Апай, маған 2 нан бересіз ба? 2 нан. Так, аға, кешіріңіз, тәте деппін ғой сізді. Мінекей 20 теңгеңіз, сдача беріңіз. Так, маған сдача 10 теңге бересіз? Мындай. О. Сізге көп рахмет, келіп тұрам. Так. Осы барған гопник деген бір түрлі екен, бір күні достасып көру керек еді. Жарайды, онымен келесі достасатын шығармын. Бүгіндікке мен деген көптеген не жинайын? Бутылкалар, бутылка жинау керек маған деген. Так. О, 10 бутылка тағы жинап алдым. Ойбай, гопник жүр ғой. Ё-моё, гопник көріп қоймасын мені. Көрсе тағы тиісетін шығар. Жағымнан 2 рет ұрғаны дұрыс болмады дейді, жағым ауырып қалды. Мә, кеште батып бара жатыр ғой, ёкаламына. Қай жаққа ұйықтаймын мен? Так, жарайды, бутылкалар бар жерде. А, тұра тұршы, мен жаңа бір Гопниктің үйі ғой деймін. Короче, ол далада ұйықтайды, мен бір рет көрдім. Ана гопниктен айналып барайын. Так, гопниктің үйі ғой деймін. Ойбай, ана гопник. Гопник кетіп бара жатыр. Үйіне кетіп бара жатыр ғой деймін. А, жоқ. А, вот міне, осы жерде гопник тұрады ғой деймін, міне. Бутылкаларын алып алайын. Так, гопниктің өзі қайда? Так, гопник келу керек қой. А, анау вокзал жақтан келе жатыр екен ғой, ё-моё. Так, бопты, жарайды. Өзім бутылкаларымды жинай берейін. Ах, гопник келмеген жақсы болды. Бүгін екінші күнімді осы жерде өткізіп алдым, бірақ дала азап суықтау екен, ё-моё, қатып қалғансың ғой. Мә, бүгін бар ғой, от души көп бутылка жинау керек еді. Так, сізге 23 бутылка алып келдім. 23 бутылка 2 теңгеден. Бас алды. Так, рахмет, мінекей 46 теңгеңізді алдым. Все, рахмет сізге. Фух, мына жақта бутылкамды жинап болдым. Гопник жазып отыр ғой. Бұнда кім келген дейді. Мә, мен жаңа бар ғой, ана жерде ұйықтағам. Гопник сол жерде ғой деймін. Ойбай, ана гопник жоқ ғой. Ойбай, көріп қоймасын. Жарайды, мен барып тағы да кішкене өзіме тамақтар алып алайыншы. Сосын бір бизнес ба бастау керек еді кішкене бар ғой, ё-моё. А то болмайды мынау деген. О, тағы да ассалаумағалейкум, аға. Бағана тәте деген үшін кешірім сұраймын. Так, мен тағы да өзіме кішкене тамақтар алып алайыншы. Одай. Маған не бересіз ба? Екі тауық бересіз ба? Екі тауық. Сосын екі тауық. Так. Екі тауық, екі балық бересіз ба? Екі тауық, екі балық. Екі тауық, екі балық. Иә. Так, екеуі 10 теңгеден, иә? Онда мен сізге 40 теңге береді екенмін. Қазір күте тұрыңыз, 40 теңгеңізді беремін. О, екі тауық. Қазір мен сізге 40 теңгеңізді беремін. Екі балық беріңіз. Аха, мінекейіңіз. 40 теңгеңіз без сдача ғой. Сізге көп рахмет. Аман сау болыңыз, келіп тұрам. Ойбай, гопник жүр ғой деймін, Магазинге бармасам дейді, гопник қаяқта? Мен бар ғой, әзірге өзіме бір ұйықтайтын жер таба алмадым. Іздеп алмасам бір ұйықтайтын жер. Так. Не дейді? Гопник магазинге бармасамшы дейді. Бармаса бармай ақ қойсын, маған да сол керек. Так. Так. Мен бар ғой, өзіме үйді осы жерден жасай алмасам. Иә, кішігірім ғана үй. Полицейский ұрыспайды деп ойлаймын. Айтқандай, бұл жерде полицейскийдің жері бар ма екен? Так, жарайды. Бүгіндікке осы жерде тұратын боламын. Мына жерге терезе жасап қояйын. Ешкім кірмейді деген ойдамын. Бомж екенді көріп, кім не етеді дейсің? Ойбай, қой кіріп кеткен ей. Шыға бер, қой. Кет. Так. Бүгіндікке мен осы жерде тұратын сияқтымын. Иә, осы жерде тамағымды жеп алайын. Қарным ашып кетті. Балық дәмді екен. Той, ё-моё, ана қойдың кіре бергені, ая. Балшық үйде тұрамын, так. Далада жаңбыр деген жауып кетті. Жарайды, болыпты. Так, сіздермен болған мен Визард, аман сау болыңыздар. Лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Тұрып